Мұхтар Әуезов атындағы оңтүстік Қазақстан мемлекеттік университетінің мұнай өңдеу және мұнай химия кафедрасының құрылғанына 30 жылдан асты. Осы 3-10 жылдықта кафедра ұжымы Петроқазақстан компаниясымен тығыз байланыста жұмыс істеп келеді. Яғни компания басшылығы кафедра студенттеріне қажетті жаңа құрал-жабдықтарды алып беріп, қолдауын үзген емес. Бұл жолы мұнай және мұнай өнімдерінің сапасын, оның физикалық, химиялық қасиеттерін анықтайтын 6 құрылғы алып берді. Мына алып отқан қондырғылар автоматтандырылған түрде. Яғни, мысалы, бір анализ жасау үшін бір күн кету мүмкін еді, мысалы, да, бір студент немесе магистрант жұмыс істейді. Ал мына қондырғымен біз 10-15 минутта автоматтандырылған түрде біз кез келген мұнайдың, мұнай өнімдерінің қасиеттерін анықтай аламыз. Тұтқырлығы болсын, тығыздығы болсын, октановый число дейді бағанағы бензиннің тағы басқа осы қасиеттерін біз дер кезінде алып мүмкіндігіміз бар мына қондырғылар, берген қондырғылар. Демек, бұлар оқу процесіне ең қажетті құрылғылар. Компания ұжымы бұл заттарды кафедраның сұранысымен алып келеді. Теория мен практиканы қатар алып жүруді көздеген олар құрылғылармен қатар 371 дана техникалық оқу құралдарын да жеткізіп отыр. Осындағы оқытушы ағалар, апалармен келісіп, қандай қажетті оқу процесінде қандай қажетті құрылғылар керек екен, олар кісілер бізге келіп, ақылдасып, санасып, біз сол қолымызда келгенше теріп, тауып беруге тырысамыз. Бұл дегеніңіз компания ұжымының салаға қажетті маман дайындауға қосып жатқан үлесі шексіз. Кафедра студенттері практика сабақтарын зауытта өтеді. Айта кетейік, бүгінде зауыт қызметкерлерінің 80%-нан астамы осы кафедраның түлектері. Сондықтан кәсіпорын мамандарының сапалы білім алуына осы бастан қолдау көрсетудің қайтарымы болары анық.